Көркем гимнастикадан ұлттық құрама мүшелері Астанада бас қосты. Бір аптаға созылатын оқу-жаттығу жиындарының басты мақсаты жауапты сын алдында дайындықты пысықтау. Бас бапкер Алия Юсупованың басшылығымен жаттығып жүрген гимнаст қыздарды алда екі бірдей жарыс күтіп тұр. Біріншісі Эстонияда өтетін ірі халықаралық жарыс болса, екіншісі Малайзияда жалауын желбірететін жасөспірімдер арасындағы Азия чемпионаты. Жоғары нәтижені бапкерлер Сабина Әшірбаева мен Алия Асымовадан күтіп отыр. Дайындық жақсы өтіп жатыр. Өзгерістер бір упражнение, бір жаттығу, әуенмен бірге жаттығу істеуге болады. Өйткені ол, мысалы, көрермендерге көргенде қызық болсын деп, сол бір упражнениені әуенмен, сөздермен бірге жаттығу істейді.